Қырғызстанның жоғарғы оқу орындары білім алу бағасын өздері анықтауы қажет. Осындай дербес тарифтік саясат туралы ұсынысты елдің экономика министрлігі көтерді. Қаржыгерлердің пікірі бойынша осылайша еркін бәсекелестікте білім сапасын арттырып, институттар мен университеттердің ғылыми базасын кеңейтуге қосымша қаржы тартуға болады. Бұған дейін Қырғызстанда барлық жоғары оқу орындарындағы білім алу бағасы бірнеше өлшем бойынша анықталып келді. Бірақ соңғы шешімді антимонополиялық реттеу жөніндегі мемлекеттік агенттік қабылдайтын. Ведомство бағаның қол жетімді болған қадағалап келді. Енді экономика министрлігі бұл шектеуді алып тастауды ұсынып отыр. Біз қазақстандық тәжірибені зерттедік. Алдағы уақытта бәсекелестік адал болу керек деген бастама көтермекпіз. Оның үстіне бізде Қырғызстанда бұл салада мәселе өткір екенін жақсы білесіздер. Жоғары оқу орындары өте көп, сондықтан реттеуді қазір алып тастағаннан ештеңе өзгермейді. Заң жобасын ұсынған бастамашыл топтың пікірі бойынша оқу бағасын нарықтың өзі анықтауы тиіс. Жоғары оқу орындары төлемнен түскен ақшаны ғылыми қолданбалы базаны кеңейтуге, ғимаратты жөндеу, құрал жабдық сатып алуға және ағымдағы шоттарды төлеуге жұмсауы керек. Ал ақша төлеп оқитын түлектерді көптеп тарту үшін тиісінше білім сапасын арттыруға қажет. Елде 50-ден астам жоғары оқу орны болған жағдайда әрине бәсекелестік болады. Сондықтан экономика министрлігінің соңғы бастамасын дұрыс, уақытылы тіпті қолға аздап кеш алынды деп есептеймін. Бар жоғары оқу орындары сапалы білім беруге мүдделі. Егер олар бұл талапқа сай келмесе, өздері ақ жабылып қалады. Қазір қоғамда оқу бағасы аспанда кетпейме деген қауіп те бар. Сондықтан кейбір сарапшылар шектен шықпас үшін білім алудың ең жоғары құнын белгілеу шарт дейді. Бұдан басқа жоғары оқу орындары жеңілдіктер қарастыру жағында назардан тыс қалдырмауы қажет. Оларды үздік студенттерге, әртүрлі олимпиада жеңімпаздары мен аз қамтылған отбасы балаларына берген жөн. Ернат Қашқынов, Бақыт Чермашев, Виктор Акуленко, 24 кезет, Бішкек, Қырғызстан.